Жыл басталғалы ел аумағында 35 бала суға кетіп мерт болды. Қайғылы жағдайдың басты себебі судағы қауіпсіздіктің сақталмауы. Осыған байланысты оқу-ағарту министрлігі ата-аналарға үндеу жолдады. Аптап ыстық кезінде балаларды су айдындарына, жағажайлар мен су қоймаларына жалғыз жібермеуге шақырады. Сондай-ақ суға құтқару кеудешелері мен шомылуынан басқа да жүзу құралдарын пайдалануын қамтамасыз ету маңызды екенін еске салады. Балаларға бейтаныс жерлерде шомылудың, биіктен суға секірудің, тереңге бойлаудың және күшті ағыстардың өте қауіпті екендігін түсіндіріңіз. Бастысы, балаңыздың бойында жүзу дағдыларын қалыптастырып, алғашқы жәрдем көрсету ережелерімен таныстырыңыз. Бұл дағдылардың балалардың өз өмірлерін ғана емес, төтенше жағдай кезінде басқа жанның да өмірін сақтап қалуы әбден мүмкін.